Сәлеметсіздер ме? Тікелей эфирде ақпарат, студияда Гүлназ Әлімгерей, сурдо аудармашы Шырын Қожбанова. Қызметтегі негізгі қағидат адалдық, кәсібилік, құзыреттілік пен ашықтық болуы тиіс. Мемлекеттік қызметшілерді кәсіби мерекесімен құттықтаған президент Твиттердегі парақшасында осылай деп жазды. Сонымен бірге жаңа Қазақстан құру ісінде бұл мамандарға ерекше міндет жүктелгенін атап өтті. Қасым-Жомарт Тоқаев мемлекеттік қызметшінің басты мақсаты азаматтардың әл-ауқатын арттыру екенін еске салды. Сала мамандарына ел үмітін толық ақтайсыздар деп сенім білдірді. Мемлекеттік қызметші күнін белгілеу туралы шешімді 2003 жылы Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясы қабылдаған. Үкімет 2026 жылға дейінгі инвестициялық саясат тұжырымдамасын бекітті. Құжат мемлекеттік басшының тапсырмасына сәйкес әзірленген. Кешенді іс-шаралар аясында алдағы 4 жылда шетелдік инвестиция ағыны 25,5 миллиард долларға артады. Үкімет басшысы Әлихан Смайылов қазір елдегі инвестициялар өсімі пандемияға дейінгі деңгейге жеткендігін айтты. Биылғы жылдың 5 айында негізгі капиталға салынған инвестициялар көлемі 2,5%-ға өскен. Өңірлер арасында Ақмола облысы, Шымкент және Алматы қалалары көш бастап тұр. Ал Түркістан және Қарағанды облыстарында көрсеткіш төмен. Салалар бойынша шетелдік инвестициялардың ең көп өсімі өнеркәсіпте, саудада, қаржы және сақтандыру қызметінде, көлік пен құрылыста тіркеліп тұр. Үкімет басшысы Қазақстан шетелдік инвестициялар үшін қолайлы ел екендігін және Орталық Азия өңірінде көш бастап тұрғанын баса айтты. Осы позицияны нықтай түсіп, шетелдік инвестициялар үшін күресте белсенді қимылдауымыз керек және инвесторларға барынша оңтайлы жағдай жасауымыз қажет. Сондай-ақ экономиканың шикізаттық емес секторларында инвестициялық жобаларды қаржыландыру көздерін кеңейту керек. Бүгін ұсынылып отырған инвестициялық саясат тұжырымдамасы экономиканы дамытудың және халықтың әл-ауқатын арттырудың драйверіне айналатын жаңа инвестициялық циклдың бастауы болуы тиіс. Семей Алакөл бағытындағы тас жолдың сапасын жақсартуға басымдық беріледі. Бұл туралы үкімет қабырғасында Абай облысының әкімі Нұрлан Оранхаев мәлімдеді. Жаңадан құрылған аймақтың басшысы келесі аптада өңірге үкімет және мәжілістегі тиісті комитет мүшелері мен жауапты органдардың өкілдері келетіндігін айтты. Сол кезде қордаланған мәселе жан-жақты қаралмақ. У нас очень большая проблема. Облыс транзиттік әлеуетін дұрыс пайдалана алмай отыр. Бұл үлкен мәселе. Абай облысы Ресеймен және Қытаймен шектеседі. Жол тіршіліктің күретамыры. Болашақта транзиттік әлеуетті кеңінен пайдалануымыз керек. Қарағанды облысында құны 221 миллиард теңге болатын 12 ірі жоба жүзеге асады. Ол үшін 2000 тұрақты жұмыс орны ашылмақ. Бұл туралы өңір басшысы айтты. Жеңіс Қасымбектің сөзінше, облысқа жыл басынан бері 202 миллиард теңге инвестиция тартылған. Ұлытау облысының бөлініп шыққан аймақтық экономикалық өсіміне әсер етпейді. Облыста 1,5 шақырым жолды жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Қарағанды Балқаш, Балқаш Бұрылбайтал тас жолы 2023 жылы толық аяқталады. Ал өнеркәсіп өндірісі 2,8 триллион теңгеге жетсе, экспорт 13,7%-ға артқан деді облыс әкімі. Осы жылдың көктемінен бастап Ресей Федерациясына өнімдерді жеткізу бойынша қиындықтар туындады. Алайда кәсіпорның Европа елдеріне, соның ішінде Транс-Кавказ дәліздерін пайдалана отырып, жаңа нарықтарды игерумен өнімдерді жөнелту бағыттары игеруде. Жыл қорытындысы бойынша экспорттың 10 серпіні сақталады. Алматыда әдеп жөніндегі кеңестің шешімімен қоғамдық денсаулық сақтау департаменті басшысының орынбасары Лаура Мырзағали тәртіптік жауапқа тартылып мемлекеттік қызметтен босатылды. Сондай-ақ шаһар әкімдігінің хабарлауынша оған 3 жылға дейін мемлекеттік мекемелерде жұмыс істеуіне тыйым салынды. Еске салсақ, бұған дейін Лаура Мырзағалидің қызметкермен сыйақы туралы сөз таластырып шулы видеосы тараған еді. Кейін мемлекеттік қызмет істері агенттігінің Алматы қаласы бойынша департаменті дәрігерге қатысты тексеру басталғанын айтқан. Қызметтік тексеру қорытындысы теріс тәртіпті қылық және этикалық заң бұзуда барын дәлелдеген. Қарағанды облысында дала өртін сөндіру жұмыстары жалғасуда. Бұқар жырау ауданындағы Белағаш орман шаруашылығындағы өрт кеше түнде толығымен өшірілді. Жалын шарпыған жердің жалпы аумағы 100 гектардан астам. Ал Қарқаралы ауданында 2 табиғи өрт ошағын сөндіру жалғасуда. Егіндібұлақ ауылынан солтүстік шығысқа қарай 10 шақырым жерде 400 гектар жер жанды. Негізгі өрт сөндірілген, алайда желдің салдарынан әлі де бұталар мен шөптер бықсуда. Ал екінші өрттің аумағы 500 гектарды құрайды. Ол кеше пайда болған. Тілсіз жауды сөндіруге төтенше
төтенше жағдай полиция қызметкерлері, еріктілер, жергілікті атқарушы органдар, орман шаруашылығының ұлттық табиғи парктің мамандары жұмылдырылған. Жанып жатқан аумақ таулы, шоқылы болғандықтан техника қозғалысы қиындаған. Соған байланысты тікұшақ көмегімен су төгу жалғасуда. Өрт жою жұмыстары түтінмен, күшті және ауыспалы желмен және таулы аймақтармен күрделенген. Жану ашық күйде орын алып жатқан жоқ. Бұталар мен шөптер бықсып жануда. Түркияның оңтүстік батысында бірнеше күннен бері орман өртін сөндіру мүмкін болмай жатыр. Тілсіз жау адамдар тұратын аумақты шарпыған. Қауіпсіздік шарасы ретінде 150-ден аса тұрғын көшірілген. Жалынды сөндіруге 1500 маман, 360 арнайы техника, 20 тікұшақ пен ұшақ тартылды. Әзірге өрттің неден тұтанғаны белгісіз. Дегенмен ғалымдар адам әрекетінен болған климаттың жылыну құбылысынан осындай оқиғалар жиілеуі мүмкін деп дабыл қағып отыр. Былтыр Түркияда болған алапат орман өртінен ондаған мың гектар аумақ күлге айналған еді. Ал Ауғанстандағы зілзала құрбандарының саны 1000-нан асты. 1600-дей тұрғын жарақат алған, олар ауруханада жатыр. Қаза тапқандар мен зардап шеккендердің көбі Пактика провинциясының тұрғындары. Мерт болғандардың саны әлі де өсуі мүмкін, себебі кейбір аудандарда құтқару жұмыстары аяқталған жоқ. Бұған қоса жараланғандардың арасында ауыр халде жатқандары бар. Қуаты 6.1 балдық жер сілкінісінен жүздеген үй қираған. Талибан үкіметі халықаралық қауымдастықтан жер сілкінісінің салдарымен күресуге көмек сұрап отыр. Американың соғысты зерттеу институтын дерегенше, Ресей армиясы Лисичанскіде оңтүстік бағыттан жылжып барады. Олар алдағы күндері қалаға жетуі мүмкін. Дегенмен оны басып алуда қиындықтарға тап болады делінген барлау мәліметінде. Ал Ұлыбританияның әскери барлау қызметінің дерегенше, алдағы айларда Ресейдің Украинаға шабуылы баяулайды, себебі армияның ресурстары таусылуға жақын. Сонымен бірге бүгін Еуроодақ Киевке кандидат мәртебесін беруге қатысты шешімін жариялайды. Президент Владимир Зеленский кешегі жолдауында маңызды оқиғаға санаулы сағаттар қалған мәлімдеді. Ол Ресей әскері Николаев пен Харьковты зымырандармен атқылағандығын айтып, мұны тоқтату үшін бас елдерінен тағы да қару сұрады. Еуропалық қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы Қазақстанда адам құқықтары мәселелерін жетілдіруге қолдау танытпақ. Бүгін елге арнайы келген демократиялық институттар және адам құқықтары жөніндегі бюро директоры Маттео Микачи мен адам құқықтары жөніндегі уәкіл Эльвира Әзімова ынтымақтастықты дамыту жөніндегі меморандумға қол қойды. Тараптары үш негізгі бағытқа басымдық бермек. Алдымен білім саласына қатысты арнайы жобалары әзірленбек, түрлі шетелдік сарапшыларды шақыра отырып, сараптама жасау және тиімді бағдарламаларды іс жүзінде жүзеге асыру мақсаты тұр. Ең алдымен құқықтық институттардың қызметін жетілдіру, әлеуметтік әлсіз топтардың құқығын қорғау мәселесі, белсенді платформа құру сияқты жоспарларымыз бар. Мамандарды оқыту бойынша біраз жұмыстар жүргізілмек. Жуырда елдеріңізде өткен референдум өте маңызды шара. Ол елде адам құқықтары мәселелерін жетілдіруге, конституциялық реформаларды жүйелі түрде жүзеге асыруға мүмкіндік береді. Батыс Қазақстан облысында өзен көлдерде тырысқақ қоздырғыш табылды. Бұл қаншалықты қауіпті? Қазір өңірдегі әріптесім Ардақ Мұратқызы Скайп арқылы бізбен тікелей эфирге шығуға әзір. Ардақ, сіз эфирдесіз. Рахмет, Гүлназ. Қайырлы күн, көрермен. Өңірдегі өзен көлдерден тырысқақ вибрионы табылды. Мамандардың айтуынша, ашық су көздерінен 73 сынама алынып, талдау жасалған. Олардың 14-нен вибрион холера 001 деп аталатын қоздырғыш анықталған. Бірақ алаңдауға негіз жоқ. Өңірде қазір тырысқақ ауруы тіркелмеген. Ал өңірдегі өзен көлдерге суға түсіп, осы қоздырғышты жұқтырған уақыттың өзінде де ауру өте жеңіл өтеді. Әрі оның емі бар, дейді мамандар. Тырысқақ ауруы бұл фекалды, аралды жаңағыдай таралатын аурулардың бірі саналады. Бұл өзінің 150-ге де астам серологиялық типтары болады, топқа бөлінетін болады. Оның ішінде жаңағыдай патогенді деп айтамыз, және де патогенсіз. Біздің облысымызда тіркелетін жыл сайын бұл патогенсіз белгілері бұл іш өтуімен өтеді. Тұрғындардан суды ішкен кезде қайнатып ішу, суға түскен кезде де байқап жаңағыдай суды ішіп қоймау, ең басты жеке бас гигиенасын сақтауымыз қажет. Қазір суға түсу маусымы, сондықтан мамандар абай болып тазалықты сақтауға кеңес береді. Гүлназ. Рахмет, Ардақ, ақпаратыңызға. Жалғастырамыз.
Ақмола облысына тексерілген өнімдердің 117-сі талапқа сай болмай шықты. Бұл шамамен 8%. Санитарлық-эпидемиологиялық бақылау қызметі барлығы 1550 тауарды тексерген. 915-сі азық-түлік, оның 66-сы талапқа сай еместігі анықталды. Олардың ішінде ет және сүт өнімдері, макарон, тәттілер бар. Сондай-ақ өзге де 638 өнім тексеріліп, 51 сәйкессіздік анықталды. Бұл санатта киім-кешек көш бастап тұр. Балалар ойыншықтарының талапқа сай келмеуі де көп. Сәйкессіздік анықталған өнімдердің 80% импорттық тауарлар. Тексеріс қорытындысы бойынша 63 кәсіпкерлік нысанға олқылықтарды жою жөнінде нұсқама жіберілді. Сравнительный анализ показывает. Сәйкессіздіктердің 75% тауарларды таңбалауға байланысты, сақтау ережесі мен мерзімі көрсетілмеген. Мемлекеттік тілде ақпарат жоқ. 6% микробиологиялық, 9%-тен астамы физика-химиялық көрсеткіштер бойынша талапқа сай келмейді. Тұтынушына алдау да бар, яғни көрсетілген ақпарат тауар құраммен сәйкес келмейді. Шымкентте жалған шот фактуралар жазып көлеңкелі бизнеспен айналысқан тұрғын ұсталды. Ол бұл әрекетін жүзеге асыру үшін 6 компания құрған. 2019-21 жылдар аралығында олардың қаржылық айналымында 3 миллиард теңгеден астам ақша болған. Жалған құжаттар әзірлеудің арқасында мемлекет қазынасы 1 миллиард теңгеден астам қаржыдан қағылып отыр. Бұл істі қаржылық мониторинг агенттігінің Шымкент қаласы бойынша аумақтық департаменті анықтады. Шымкент қаласына жаңадан салынған даңғылдар мен көшелер адам өмірі үшін қауіпті аймаққа айналды. Өйткені ережені елемейтін жүргізушілер пайдалануға берілмеген екі басы бітеу жолдарға амалдап кіріп, айдалада апатқа ұшырап жатыр. Тыйым салынған жолдар мен жүйткейтіндердің арасында қоғамдық көліктер де бар. Қазанда болған қайғылы оқиға Шымсити шағын ауданындағы жаңа төселген жолдардың қиылысында екі көлік соқтығысып, бір адам мерт болды. Екеуі де бетон кедергілерді айналып өтіп, жол қозғалысына тыйым салған белгілерге қарамаса жаңа жолда жүйткіп жүрген. Аман қалған азаматша айыппұлмен құтылды, ал тергеушілер енді бар кінәні жаңа көшелерді салған мердігер компаниядағы учаске басшысына артып отыр. Технадзордың сол предписание бойынша мен знактардың бәрін қойдым. Инстанциялардың бәрінің письмолары бар. Бәрін мен реттеп ол кісілерге дәлел ретінде апарып көрсеткен жағдайда да ол кісілер оған ешқандай мән бермей жатыр. Себебі бір адамды күдікті табудың мақсаты мені мақсатты қылып отыр ол кісілер. Заң бойынша құрылысы басталған жолдардың бойына арнайы белгілер полицияға қарасты техникалық қадағалау қызметінің нұсқауымен қойылады, бірақ оны полиция теріске шығаруда. Алғашында адам өліміне байланысты істі қысқартқан тәртіп сақшылары енді қайта қозғау салды. Прокуратурада істі сырғытпа жауаппен созып келеді. Пайдалануға дейін енді мердігер компаниялардың өздері қойылған. Өздерін қалауынша қойған. Қосымша тергеу құпиялығына байланысты мен қосымша мәлімет бере алмаймын. Жаңа мөлтек аудандағы жолдардың салынып біткені 2 жылдан асып барады. Әлі пайдалануға берілетін емес. Әкімдік жолды салдырып алып, енді айналасындағы жерді даулап жүр. Көшелердің бойына орналасқан жеке меншік жер телімдері бар. Сол жер телімдерді мемлекеттік мұқтаждыққа қайтару бойынша тиісті жұмыстар атқарылып отыр. Жаңадан бой көтерген Тұран шағын ауданында да осы жағдай. Әкімдік жаңа жолдарды тек 2-3 айдан соң ғана ресми пайдалануға беруді жоспарлап отыр. Шымкент қаласынан Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Бізде айтылған ақпараттар Телеграмда да бар. Алда ауа райы туралы мәлімет сағат 5-те эфирде жүздескенше. Армардақ тағайын студияда Кенжина Арай 24-ші маусым жұмаға арналған ауа райы болжамен таныс болыңыздар. Солтүстікте жауын шашынсыз көшпелі болып шығады. Петропавл, Көкшетау, Қостанайда түнде 18 градус жылы. Күндіз Петропавлда 31, Көкшетау мен Қостанайда 33 градус ыстық. Павлодарда ауа температурасы күндіз 0-ден 32, түнде 16 градус жоғары. Орталықта күн ашық, Қарағандыда сынап бағанасы күндіз 33 градус ыстықты, түнде 19 градус шылыны көрсетеді. Жезқазғанда күндіз плюс 36, түнде плюс 21. Шығыста күн ала бұлтты, Семей мен Өскеменде күндіз ауа температурасы 0-ден 29, түнде 17 градус жоғары. Батыста да көшпелі бұлт шығады. Оралда күндіз термометр бағаны плюс 33, түнде плюс 19 градусты көрсетеді. Атырау мен Ақтөбеде күндіз 35 градус ыстық, түнде Атырауда 24, Ақтөбеде 21 градус жылы. Ақтауда күндіз плюс 34, түнде плюс 22. Оңтүстікке қарай ойыссақ, Талдықорғанда күндіз 32 градус ыстық, түнде 19 градус жылы.
Қонаевта ауа температурасы күндіз 0-36, түнде 23 градус жоғары. Қызылордада күндіз плюс 40, түнде 27 градус ыстық. Түркістанда күндіз плюс 37, түнде плюс 22, Таразда термометр бағаны күндіз 33 градус ыстықты, түнде 19 градус жылыны көрсетеді, жаңбыр жауы мүмкін. Мегаполистерге келетін болсақ, Шымкент пен Алматыда түнде 19 градус жылы, күндіз Шымкентте 36, Алматыда 29 градус ыстық, Алматыда жаңбыр жауы мүмкін. Нұр-Сұлтанда күн ала бұлтты, ауа температурасы күндіз 0-33, түнде 18 градус жоғары. Назар аударып тыңдағандарыңызға рахмет. Ұлттық арна қосулы болсын.